Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен таңғы түрлендіруге таптырмас шешім панкейкелердің рецептісімен бөліскім келеді. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге қажетті ингредиенттер: ұн, жұмыртқа, сүт, қант және сұйық май. Ең алдымен жұмыртқамыздың ағын сарысынан бөлек алып аламыз. Шым-шым тұз салып, миксермен ағарғанша араластырамыз. Жұмыртқаның сарысына қантымызды қосып, ағарғанша араластырамыз. Осы массамызға сүтімізді және сұйық майымызды бірден қосамыз. Кішкене миксермен араластырамыз. Енді ұнның барлығын салып, біркелкі масса болғанша араластырамыз. Осы массамызға ақ массамызды қосып, біріктіреміз. Ақырындап лопатканың көмегімен араластырамыз. Міне бізде осындай біркелкі масса болып шығуы тиіс. Табамызды әбден қыздырамыз, ешқандай май құймаймыз. Қызған табамызға осылай қамырымызды құйып шығамыз. Бір жақ беті қызарған сәтте екінші жақ бетіне ауыстырамыз. Екінші жақ беті де қызарған сәтте табамыздан аламыз. Барлық панкейктерімізді осылай пісіріп шығамыз. Біздің панкейктеріміз дайын болды. Үстіне осылай бал құйсаңыз да немесе шоколад құйсаңыз да болады, және өз қалауыңызша әсемдеп дастарханыңызға ұсынсаңыз болады. Панкейктің арасы осындай болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Сіздермен болған Кәмшат. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер.